Assalamu alaikum, kurmetti telekörürmen. Eferde Kadir Tünü bağdırlaması. Biz online baylanıstamız. Jalpı bugün erekşe tün. Bugünkü tün baska tündürge oksamay, sebebi Kadir Tünü. Jalpı milyondagan adam bul kündü erekşe asığa küttü. Yani köptegen musulman bağırlarımız bugün koşuluk jasap, Allah tağaladığa duğa jasauda, jaksılık tileude. Ал енді десек те кейбір бауырларымыз осы түннің қасиетін әлі толық түсінбеген сияқты. Енді соны түсіндіру үшін бүгін мінекей арнайы тақырыбымызды Қадір түнінің қасиеті деп алдық. Ал енді сіздер мен біздердің сауалға жауап беретін бүгінгі арнайы қонағымыз бар. Ол кісі Алматы қаласының бас имамы Еркінбек Шоқай мырза. Еркінбек аға, ассалому алейкум. Уа алейкум ассалам ва рахматуллах. Қал жағдайыңыз қалай аға? Аллаға шүкір бауырым, аман есен, Қадір түнің қабыл болсын. Иә, ораза қабыл болсын, Қадір түнінің қасиетін ерекше бір сезініп, бүгінгі құлшылықтарымыздың барлығы қабыл болсын деген тілектемін аға. Бүгінгі әңгімені бастамас бұрын, Қалқаман Сариннің мынандай бір кереметтей шумақ өлеңімен бастағым келіп отыр. Құл болу құрмет қой, Құдайға фәнилік ұмытып, уайымды, нұр шашқан нығметті бұл айда бір түн бар, мың айдан хайырлы. Шынымен де бүгінгі түн ол мың түннен мың айдан хайырлы түн. Сол емес пе екен Еркінбек аға? Жалпы бүгін мынау тақырыпты Қадір түнінің қасиеті деп алдық қой. Жалпы енді мен өзімнің қалғадырым жеткенше бүгінгі Қадір түнінің қасиетін айтып кетейін. Мысалы ол жағы осы түні Құран түсті. Сол емес пе? Құран түсті. Бұл түнде адамның жасаған дуа тілектері қайтарылмайды. Бұл түні жағы қажылыққа баратын адамдардың есімі жазылады. Сондай-ақ бұл түні не болады? Адамдардың бір жылдық ырзық несібесі жазылады. Солай ма, Еркінбек аға? Солай, солай. Менің мына бір сауалдан бастағым келіп отыр да аға. Неліктен осынша көп нығметті Алла Тағала бір түнге жасырып қойған? Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулилла вассалату вассаламу аля расулилла. Құрметті телекөрермендер, ардақты ағайын, жамағат, Алла Тағала бүгінгі қасиетті күндегі құлшылықтарымызды, дұға тілектерімізді, игі амалдарымызды барлығында сауапқа жазып қабыл етсін. Енді Алла Тағаланың ерекше сипаты бар. Ар-рахманир рахим деген. Сосын Алла Тағала афу, Алла Тағала кәрим. Мұның мағынасы не? Алла Тағала Ар-рахманир рахим, аса қамқор, ерекше мейірімді Алла Тағала. Бізге өзімізден, біздің ата-анамыздан да көбірек Алла Тағала мейірімді бізге. Алла Тағаланың мейірімі біз қанша қателік жасап, күнә жасап атсақ та бізді Алла Тағала жазалауға асықпайды. Тәубенің есігін бізге өміріміздің соңына дейін, яғни қияметке дейін ашып қойған. Бұл Алла Тағаланың мейірімі. Алла Тағаланың рахымының шексіздігі. Алла Тағала кешірімді, афу, ғафур, кешіре береді. Біз қанша қателесіп жатсақ та, қанша жаман істерге барып жатсақ та, қанша ағаттықты жасап жатсақ та Алла Тағала кешіре береді. Алла Тағала кәрим, ерекше жомарт. Яғни Алла Тағаланың жомарттығы соншалықты, Алла Тағаланың жомарттығы соншалықты. Мұсылманға да, кәпірге де барлығына бірдей мүмкіндікті беріп қойған. Барлығына рызықты бірдей қылып, бүкіл мына өмірдің нығметтерін бірдей қылып беріп қойған. Алла Тағаланың жомарттығы. Міне, бұл түнді осылай бізге ерекше қасиетті түн қылып, үлкен мүмкіндік түні қылып беріп отырғаны бұл Алла Тағаланың аса қамқорлығы. Алла Тағаланың жомарттығы, Алла Тағаланың кешірімділігі, Алла Тағаланың шексіз мейірімі, Ар-рахманир рахим. Сондықтан біз бұл түнді осылай менше қабылдауымыз керек. Сосын бұл түнде жаңа айеке бауырым
Özünüz айтып өттіңіз, Алла Тағаланың кәләмі түскен түн. Бұл түнге байланысты Алла Тағала Құранда арнайы сүре түсіріп, сол сүрені осы түннің атымен атаған. Яғни Алла Тағала ол сүренің басында бірінші аятында айтады: "Астағизу билла, инна анзалнаху фи лейлатил қадр" дейді. Біз шын мәнінде бұл Құранды Қадір түні түсірдік дейді. Яғни Лауһ Махфуздан Алла өзінің құзырынан неге аспан дүниесіне бір түнде осы Қадір түнінде Құранды бір мәрте түсірген екен. Ары қарата аспан дүниесінен Жәбірейіл алейхиссалам оқиғалардың желісіне орай жердің бетіне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға 23 жыл бойына тасып отырған. Міне, бұл осындай Алла Тағаланың кәләмі түскен түн. Сондықтан бұл түндіге Алла Тағала осыншалықты ерекше қасиеттерді, осыншалықты ерекше мүмкіндіктерді беріп қойған. Құран бұл Алла Тағаланың жердегі ең қасиетті бұйымы. Құран. Құраннан артық, Құраннан қасиетті жердің бетінде еш нәрсе жоқ. Сондықтан бұл Алла Тағаланың қияметке дейін әрпі нүктесі өзгермейтін Алла Тағаланың кітабы. Алла Тағаланың бұл сондай өзгертуге қанша алдынан артынан әркім әрекет жасаса да Алла Тағала бұл Құранды сақтап қойған. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Біз зікірді, Құранды түсірдік, біз оны сақтаймыз дейді. Мен қазір құрметті телекөрермен, Алла разы болсын, мінекей біздің WhatsApp желісіне сауалдарыңызды жолдап жатсыздар. Енді мен ол сауалдарды бүгінгі Еркінбек ағамызға қоятын боламын. Десек те менің өзімнің бір сауалымды қойғым келіп отыр. Ол сауал мынандай: аға, жалпы негізі мынау қадір түні тағдыр түні деп аталады, иә? Осы түні адамның бір жылы рызық несібесі жазылады. Ал енді біз білеміз, адам тумай жатып маңдайына жазылатын тағдыры бар, иә? Осы екі тағдырдың айырмашылығы қалай? Бір-бірінен айырмашылығы бар ма? Әлде екеуі бір нәрсе ме? Алла Тағала әрбір пендені, айеке, өзіңіз айтқандай, ананың құрсағында жатқан уақытта белгілі бір айлардан кейін оның өмірінің соңына дейінгі тағдыры, рызық несібесі жазылады. Ол жалпы тағдыры. Жалпы тағдыры. Енді Алла Тағала Құран-Кәрімде бір аятта айтады: "Ямхуллаху ма яша ва юсбит". Алла Тағала адамның тағдырынан қалағанды өшіреді, қалағанды бекітеді дейді. Яғни бекітілген, жазылған тағдырды егер де Алла Тағала қаласа, кейде өшіреді екен. А қаласа бекітеді. Енді біз білеміз ғой, ас-садақату таруддул бәла дейміз. Ад-дуа яруддул бәла дейміз. Яғни садақа бәлені қайтарады дейміз. Дұға бәлені қайтарады дейміз. Яғни кімде кім шынай ықыласымен дұға жасайтын болса, сол тағдырындағы кейбір басына төніп тұрған бәлені Алла Тағала сол дұғасының күшімен тоқтатып қайтарады екен. Яғни жазылып тұрғанды Аллаға өзінің қалауымен өшіреді екен. Яғни бұл түнде ол жалпы тағдыр емес. Осы қадір түнінен келесі қадір түніне дейінгі адамзаттың рызық несібесі және әлемде адамзатты жер бетінде болатын жағдайлар, оқиғалар, адамдардың жаңа өмірден өтуі, туылуы, сондай бір жылдық тағдыр бекітіліп жазылатын түн. Ал жаңағы туылмай тұрып жазылатын тағдыр, ол жалпы тағдыр. Сондықтан айырмашылығы осы: бұл түнде, яғни осы алдағы бір жылға бекітіледі. Сондықтан бұл түнде біз тағдырымызға жақсылықтың бекітілуін көбірек сұрауымыз керек. Ізгіліктің, берекенің бір жылда алдағы қадір түніне дейінгі Алла Тағала бізді тек қана өзінің мейіріміне бөлеп, берекесінен махрум етпеуін, нығметтерінің Алла Тағала бізге берген осы келесі қадір түнге дейінгі баянды да тұрақты болуын сұрап дұға қылуымыз керек екен. Айырмашылығы Аллаху алам. Осы. Алла разы болсын, аға. Аға, енді бізге келіп түскен сауалдардан біразын қояйын сізге. Бірінші сауалы былай делінеді: осы түні дұға тілек жасап, бірақ басқа күндері күнәлі іспен айналысатындардың жалпы нәтижесі қалай болмақ дейді. Бұл бірінші сауал. Екінші сауал: Алладан басқа құдай жоқ, Мұхаммед оның елшісі деген сөзді қалай түсінеміз дейді. Ал енді үшінші сауал, мұнда былай делінеді: қадір түнінде дәретіміз жоқ болса, онда дұға тілегіміз қабыл бола ма? Осы бір сауалға бірінші жауап беріп кетсек, аға. Енді Алла Тағала Құран-ы Кәрімде жақсылық пен жамандықты араластыратындарды кішкене жазғырады.
خلتو عملا صالحا واخر سيئا دید. Yani олар жақсылық жасады, сөйтіп жақсылықпен бірге жамандықты араластырып қойды дейді. Ол кімдер? Бұл жерде Тәубе сүресінде айтылып отыр, кейбір 200 адамдарды айтады. Сондықтан бүгін түнде өте жақсы өткізіп, басқа күндерде арғата белшесіне күнәға батып жүре беру, ол адамның бойындағы жақсылықтың нышаны емес. Ол адам қорқу керек, ол адам өзін түзетуге әрекет жасау керек. Себебі ол адамның бойында осы Алла Тағала айтқандай бір 200-ліктің белгісі болып қалуы мүмкін. Сондықтан біз бүгінгі түнде өзімізді, әсіресе мынау Рамазан айы, біз әрдайым айтып отырмыз, мектеп бұл. Бізді рухани тәрбиелейтін, біздің жан дүниемізді ізгілікке, құлшылыққа, сабырға тәрбиелейтін үлкен ұлы мектеп. Қадір түні сол мектептің ішіндегі үлкен бағдарламасы. Сондықтан біз Рамазан айын осылай пайдалануымыз керек те, ары қарата 11 ай бойына сол азықпен өмір сүруіміз керек. Яғни рухани азықпен, сол рухани тәрбиемен өмір сүруіміз керек. Егер де Рамазандағы тәрбиеміз қалған 11 айына, 11 айға жылдың пайдасы тимей жататын болса, онда біз Рамазанды дұрыс пайдаланбадық деген сөз. Сондықтан Рамазанды, нау қадір түнін, Рамазандағы оразаны, Рамазандағы басқа игілікті, нау тозақтың есіктері жабылып, жәннаттың есіктерінің ашылатындығын, барлығын біз осындай өзімізді 11 ай бойына нәпсімізді тежеп, тек қана ізгі амалдарды жасап, Алланың адалымен өмір сүріп, арамнан сақтанып жүруге тәрбиелеп әрекет жасауымыз керек. Сондықтан ондай әрекет, ондай мінезден, ондай қасиеттен ол бауырларымыз арылғаны жөн. Алладан басқа тәңір жоқ. Яғни Алла деген ол біздің жаратушымыздың аты, есімі, тек өзіне тән есімі. Яғни біздің жаратушымыз, барлығына құдірет жетеді. Біздің жаратушымыз ғана бар болған, басқа ешкім болмаған. Біздің жаратушымыз ғана оған құлшылық етуге лайықты, басқа ешкім лайықты емес. Біздің жаратушымыз ғана барлығын біледі, білімі шексіз, басқа ешкімнің білімі олай шексіз емес, қалғанның барлығы жаратылыс болғандықтан шектеулі. Яғни осындай сипаттарға ие жаратушы біреу ғана, ондай сипаттарға ие басқа ешкім жоқ деген сөз ол. Алладан басқа ешкім жоқ деген, тәңір жоқ деген. Ал енді Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям оның елшісі, осы Алла Тағаланың бізге жолдаған жолдауын, исламды, яғни Алла Тағаланың әмірлерін, Алла Тағаланың тыйымдарын жеткізуге таңдалған құлы деп біз мойындаймыз. Жеткізуге елші ретінде таңдалған құлы. Сол Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл үмметтің ұстазы болып, Алла Тағаланың әмірлері мен тыйымдарын бізге үйретіп, жолдауын жеткізіп, Алла Тағаланың Құранын қияметке дейін сақталатын бізге жеткізіп үйретіп кетті. Міне, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям елшісі және оның құлы дегенді осылай қабылдауымыз керек деп ойлаймын. Аллаху алам. Бәрекелді ағаларыңыз болсын. Аға енді мынау посткеңестік кезеңде енді өзімізде оның куәгері болдық. Көп адамдар мынау қадір түнінде тек ұйықтамаса болды, барлығы жақсы, барлығы дұрыс болады деген, барлығы керемет болады деген деп бір кереғар түсінетін кезеңдер болды ғой аға. Жалпы әлі де сондай бір түсінік бар сияқты. Тек ұйықтамаса болды, бәрі дұрыс болады деген секілді. Осы қаншалықты дұрыс аға? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұған жауап беріп қойған. Пайғамбарымыз хадисте былай дейді: Мен қама лейлатул қадри иманан ва ихтисабан ғуфира лаху ма тақаддама мин занбихи. Кімде кім дейді? Қадір түнін дейді, иманмен Алладан сауапты үміт етіп, құлшылықпен, намазбен өткізсе дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жай ғана ұйықтамай өткізді деп тұрған жоқ, намазбен өткізсе дейді. Онда оның алдыңғы жасаған қателік, кемшілік, күнәларының барлығы да кешіріледі дейді. Яғни бұл түнді пайғамбарымыз намазбен, құлшылықпен өткізуге шақырып отыр. Жай ғана ұйықтамай отыру емес. Бұл түнде біз, бұл түнде лейлатул қадри хайру мин альфи шахр дейді. Яғни қадір түні бұл мың айдан хайырлы дейді. Несі хайырлы қадір түні? Жай ғана түннің өзі ме? Жоқ. Бұл түнде
Anas ibn Malik radıyallahu anhu aytat, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ataqta kizmetçi sahabası. Bul tündegi izgi amal, bul tündegi oraz, namaz, bul tündegi dua, bul tündegi sadaka, bul tündegi vağız, bul tündegi nasihat, bul tündegi bala şağamız ben kazı mınav karantinin kezindegi oturup jasağan üydegi otbasınlık sohbatımız, olarmen birge okuyan Kur'anımız, olarmen birge oturup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin hadislerini okuyumuz. Mine osu, osulardın savabı mın ayda жасалған осындай амалдардың сауабынан артық деген сөз. Көрдіңіз бе? Анас ибн Малик айтып жатыр. Сосын пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Айша анамыз сұрайды. Уа я Расулалла, қадір түніне сәйкес болып мен құлшылық жасап отырсам, қалай етейін, қандай дұға жасайын дегенде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үйреткен дұғасы бар. Сен егер де қадір түніне сәйкес келіп дұға құлшылық жасап отырсаң, мына дұғаны жаса дейді. Аллаһумма иннака афуун тухиббул афва фаъфу анни. Уа Аллаһым, сен кешірімдісің. Өте жұмсақ кешірімдісің. Шын мәнінде сен кешіруді жақсы көресің, менің күнәмді кешіре гөр деп. Бұл не деген сөз? Демек пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл түнде көбірек дұға жасауды үйретіп отыр. Дұға жасаңдар деп. Сондықтан Суфиян ас-Саури айтады. Бұл түні ең маған ұнамды іс дейді. Суфиян ас-Саури атақты табиғи. Ең ұнамды іс көбірек дұға етуім. Көбірек Аллаға жалбарыным. А дұға ол ғибадаттың өзегі. Дұға ғибадаттың өзегі. Бұл түнде босқа өткізбейік. Жай ғана ұйықтамай емес, дұғамен, ізгі амалмен өткізейік иншаалла. Бәрекет. Аға, енді бізге көптеген сауалдар келіп түсіп жатыр да, осы түнді қалай өткіземін, қалай өткіземін деп. Яғни мінекей біз сіз екеуміз тікелей байланысқа шығып, Аллаға бір адамдарға насихат болсын деп, бір жақсы бір әңгіме өріп отырмыз, иә? Енді адамдарға пайдасы бар, көрермендерге пайдасы бар. Ал енді осы мезетте осы түні уақытымды қалай өткіземін деген адамдарға асылардан көруге бола ма деген бір сауал туып отыр да, бауырларымыз жолдап отыр. Жалпы болып асылардан көруге деп. Неге болмайды? Уақытын басқа пайдалы құлшылықпен өткізуге әсіресе жаңағы өзінің фантазиясы, қиялы жетпейтін біздің азаматтар міндетті түрде көру керек асылардан. Себебі неге? Себебі асылдарына да жаңа ізгілікті насихаттап жатыр. Имамдар шығып сұхбаттарын айтып жатыр. Уағыздарын, қадір түніне байланысты басқа сұрақтарға жауап беріп жатырмыз. Сондықтан бұл асыларнадағы бағдарлама менің ойымша бізді көбірек мынау руханиятымызды арттырумен бірге сауатымызды да арттырады. Ал білім іздену бұл түнде ол да ізгі амалдардан. Сондықтан асыларна ол діни сауатын да бұл түнде мен ойлаймын біздің азаматтарымыздың көтеруге машалла үлес қосып жатыр. Сондықтан көру керек әрине. Сонымен қатар мынау мешіттердің өздерінің Instagram парақшалары, YouTube желісіндегі каналдары арқылы біздің орталық аппараттан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының өкілдері, сонымен қатар Хикмет ТВ біздің неміз студиямыз бар Хазірет Сұлтан мешітіндегі, олардың арналарынан, олардың парақшаларынан қазір осындай онлайн уағыздарда, онлайн шаралар өтіп жатыр. Егер де шаршаған болса, дұғадан босаған болса, намаздан босаған болса, жаңағы кітап оқудан шаршаған болса, осының барлығын қайсы болса тамашаласа болады. Оның барлығы да ізгі амалға иншалла жатады. Бәрекелді. Құрметті телекөрермендер, осы сауалдар біздің YouTube желімізге де, Facebook болсын, және де ВКонтакте болсын, Инстаграм болсын, барлық әлеуметтік желілерге осы сауалдар келіп түсіп жатыр. Барлығыңызға мінекей Еркінбек ағамыз тамаша жауап берді. Яғни мінекей асылардан көріңіздер. Егер ағайын туыстарыңыз болса, хабарласып олардың да осы телеканалды қосуын сұраңыздар. Мінекей біз бүгін бір әдемі әңгіме өрбітіп отырмыз қадір түнінің қасиет жайында Еркінбек аға екеміз. Бәрекелді аға, Алла разы болсын. Аға, енді мынау WhatsApp желісінде тағы да мынандай бір сауал келіп түсіп отыр. Біз білеміз, мынау жұма күні өз дұға тілектің бір қабыл болатын, қайтарылмайтын уақыты бар дейді. Мына бауырымыз сондай бір сауалды қойып жатыр. Яғни қадір түні осындай бір сағатта, бір минутта бір дұғаны қабыл болатын уақыты бар ма деп. Жалпы осындай бар ма аға? Қадір түні түн басталғаннан инша алла, Алладан біз солай үміт етеміз. Таң рауандағанға дейін, таң атқанға дейін дұғалар қабыл болады. Алла тағала соны бізге уәде еткен. Яғни түн басталғаннан, күн батқаннан таң атқанға дейін. Сондықтан біз бұл түннен бір сағат емес, бұл түннің барлығынан Алланың қабыл болатын
сағатын мезетін іздеуіміз керек. Тек қана бір сағат емес, барлық сағат. Барлық сағатын тиімді пайдалануымыз керек. Бізде жұма күні осындай сағат бар деген хадис бар, бірақ қадір түніне байланысты ондай ешқандай хадис ондай мен риwayatты көрген емеспін. Бірақ қадір түнінің жалпы дұға, амалдар қабыл болатын ерекше қасиет түн екендігіне аят та хадис иншалла жеткілікті. Бәрекелді. Сонда қадір түні басталғаннан дұға тілек деп болу керек, е? Әрдайым. Аға, барынша игі амалдармен өткізу керек. Аға, осы тұста бір ескертіп кетейікші, қадір түні қай уақыттан басталып, қай уақытта аяқталады? Күн батқаннан. Күн батқаннан таң атқанға дейін. Күн батқаннан таң атқанға дейін жалғасады. Түніміз күн батқаннан басталады. Құптаннан кейін емес, ақшам уақыты қалай кіреді, сол кезде түн басталады. Түн басталады? Түн басталады. Таң атқанша. Яғни, сәресінің уақыты біткенге дейін, иншалла, біздің қадір түніміз Құдай қаласа жалғасады иншалла. Бәрекелді. Алла разы болсын. Аға, WhatsApp желісіне тағы да бір мынандай сауал келіп түсіп отыр. Яғни, әпке қарындастарымыздан жиі келіп түсетін сауалдардың бірі, мынау, хайз кезінде қадір түнін күтсе бола ма? Ол күні Құран ұстау керек қой, Құран оқу керек қой, ол қалай болады деп жатады. Осыған қалай жауап бересіз аға? Енді, хайз кезде Құранды ұстауға болмайды. Құранды оқуға да болмайды. Себебі ол ерекше жағдай екенін баршамыз білеміз. Ол тазару керек. А Құранды, намазды тек қана таза халде ғана ұстап, намазды таза халде оқимыз. Сондықтан ондай жағдайдағы біздің қарындастарымыз, апаларымыз бұл түнді рұқсат болған басқа игі амалдармен өткізу керек. Бұл түнді Құран емес, дұғамен өткізсе болады. Хайз кезде дұға етудің ешқандай оқасы жоқ. Алла Тағаладан дұға қыл. Сосын басқа зікірлерді айта берсе болады. Алла Тағаланы ұлықтап, субханалла, альхамдулилла, Аллаху акбар, астағфирулла. Бұл дұғалардың барлығы да біздің хайз жағдайындағы апаларымызға, қарындастарымызға, әйелдерге ешқандай тыйым салынбаған. Сондықтан Алла Тағала шектеген іске бармағаны жөн. Бәрекелді. Аға, бізге мына WhatsApp желісіне түрлі қалалардан сауалдар келіп түсіп отыр. Мінекей Павлодар қаласынан бір бауырымыз мынандай деп сауал жолдапты. Қадір түнінде дұғаларды қазақ тілінде айтып, дұға жасаса бола ма дейді. Яғни араб тілінде емес, яғни Құран түскен тілде емес, жалпы қазақ тілінде дұға жасаса бола ма дейді. Бізде араб тілінде міндетті түрде оқу ол намазымыз. Және Құранды араб тілінде намазда арабша оқимыз. Сосын намаздағы кейбір дұғалар бар, олардың барлығын парыз намазда арабша оқимыз. Ал нәпіл намаздардың өзінде біздің ғұламаларымыз кейбір өзінің қалаған нәрселері болса қосымша, оны жаңа өзінің тілінде айтса болады дейді. Намаз, нәпіл намаздардың өзінде. Ал енді Алла Тағала ол бәрін білуші, Раббымыз бәрін көріп тұрады. Біздің жан дүниемізде біз айтпасақ та не екенін Алла Тағала, қандай пейіліміз бар, қандай ниетіміз бар, қандай ойымыз бар, барлығын Алла Тағала біліп тұрады. Иннаху алимун бидати судур. Көкейлерде не жатқанын Алла Тағала жақсы біледі. Ал енді көкейдегіні білетін Алла Тағала біздің қазақшамызды, орысшамызды түсінбейді деп ол басымызға болса да ол ақылға қонбайды. Сондықтан қай тілде не сұрағысы келеді, адам баласы сұрай берсе рұқсат. Ол жаңағы мен арабша болу керек шарттарды айтып өттім. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Сендер қажет болса, бәтеңкелеріңнің бауларын да Алладан сұраңдар." Дұға сондай құдіретті біздің қаруымыз. Силахул мумин, яғни момын мұсылманның қаруы. Біз дұғамен әрдайым қаруланып өзімізді қорғап жүретін үмметпіз. А пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жаңағыны айтып отыр. Соншалықты бұл деген сөз нені білдіреді? Яғни сендер Алладан барлығын сұраңдар деп отыр. Еш нәрсені қалдырмай сұраңдар деп отыр. Алладан қаншалықты біз сұраған сайын, соншалықты біз Аллаға жақындаймыз. Соншалықты Алла Тағала бізді жақсы көреді. Қазақта айтады ғой халқымыз: "Алладан сұрағанның екі бүйірі шығады, адамнан сұрағанның екі көзі шығады" дейді. Сондықтан Алладан сұрай берсек, екі бүйіріміз шығып, біз тоямыз. Біз барлық жақсылыққа жетеміз. Сондықтан дұғаны қазақша болсын, арабша болсын, орысша болсын, қайсы тілде болса да керегін біздің бауырларымыз сұрасын иншалла.
Бәрекелді аға, Алла разы болсын. Аға, енді тағы да көп деген жиі қойылатын сауалдардың бірі мынандай. Яғни бір бауырларымыз, аға, әпке қарындастарымыз сол бір қадір түнінде қонаққа барып қалды дейік. Яғни сұрап жатады, сапарда болып қалсақ, немесе біреудің үйінде қонақта болсақ, қадір түнін күтсек бола ма? Ол үйде күткен дұға айтқан дұға тілектеріміз қабыл бола ма деген сияқты сауалдар жолдап жатады аға. Бұған не дейсіз? Ол дұға құлшылық қай жерде жасалса да ең басты мәселе тыйым салынған жер болмау керек. Иншалла қабыл. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Жуилат лиль арду масджидан ва тахура ди. Бұл жерде біреудің үйін ғана айтып тұрған жоқ пайғамбарымыз. Бүкіл жердің бетін айтып тұр. Бүкіл жердің бетінің барлығы да мен үшін сәжде қылынатын құлшылық жасалуға рұқсат етіп берілді. Және таза етіп берілді дейді. Сондықтан қай жерде менің үмметімнің біреуі келе жатқан уақытта намаздың уақыты кірсе, сол жерде тұрсында намазын оқып арға ата жүріп кете берсін дейді. Бұл біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Алланың берген ерекшелігі. Сондықтан бұл ерекшелікті біз әрдайым ұмытпауымыз керек. Енді кейбір басқа діндерде шектеулі шығар, олар міндетті түрде бір орынға барып, өздерінің бір жаңа ғибадатханасына ғана барып құлшылық жасай алады, көрінген жерде жасай алмайды. Біздің дініміз олай емес. Сондықтан қадір түнінде ол көшеде кетіп барады дұға жасай ма, болмаса өзінің үйінде ме, жоқ мешітте ме, ол болмаса жаңа қонақта ма, қай жерде ыңғайлы сол жерде отырып дұғасын жасап, құлшылығын жасап, басқа да мысалы игі амалдармен мүмкіндігінше айналса береді. Бірақ жаңағыдай тыйым салынған жер болмау керек. Тыйым салынған жер әрине жаңа әжетханада дұға жасауға, әжетханада мысалы жаңағы ондай жақсы құлшылықтар жасауға болмайды. Сол секілді мысалы адамдардың әуреті ашылатын моншада болмайды ондай дүниелерді жасауға. Монша тек жуынып барғанда шығып кететін орын. Сондай лас жерлерде болса да құлшылықты, дұғаны жасауға болмайды. Басқа жердің барлығында иншалла рұқсат Алла Тағаланың ол мұсылман үмметіне берген үлкен кеңшілігі. Сондықтан ол кеңшілікті біз әрдайым сезінуіміз керек, әрдайым пайдалануымыз керек және қадірін білуіміз керек. Бәрекелді. Еркінбек аға, жаңа жоғарыда өзіңіз айтып өттіңіз, осы түні дұға тілектерді, құлшылықтарды көп жасау керек деп, иә? Яғни пайғамбарымыз, оған Алланың игілігімен сәлем болсын, сахабалар, ол кісілерге Алла разы болсын, қандай дұғаларды жиі жасаған? Осыған бір тоқталып кетсек аға. Енді мен жаңа бір неде айтып өттім, Айша анамыз сұраған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан мен осы түнге сәйкес келсем, қандай дұға етсем болады, не істесем болады дегенде пайғамбарымыз жаңа дұған жасаған. Неге? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ол дұғаны үйретті. Яғни, уа Раббым, уа Аллахым, сен кешірімдісің, кешіруді жақсы көресің, біздің күнәмізді кешір деп. Бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям дұғаның маңыздылығын ескертіп отыр, біріншіден. Екіншіден, ең мұсылман адам үшін маңызды нәрсені сұратып отыр. Біз қандай да бір жамандыққа жететін, жамандыққа жолығатын болсақ, бұл өмірде болсын, ақиретте болсын, біз өзіміздің жасаған күнәміздің кесірінен, біз күнәміздің кесірінен кейде рызқымыздың кесілуіне себепші боламыз. Күнәміздің кесірінен біз қоғамда жексұрында болып қаламыз. Күнәміздің кесірінен біз бұл өмірде бақытсыздыққа душар болуымыз да мүмкін. Күнәміздің кесірінен Алланың ашуына, қаһарына ұшыраймыз. Күнәміздің, қылмысымыздың кесірінен Алла Тағаланың ертең отына, тозағына душар, кіріптар болып қалуымыз мүмкін. Көрдіңіз бе? Яғни біздің екі өмірдегі бақытымызға кедергі болатын үлкен барьер күнә деген. Алла Тағала егер оны кешірсе, сіз күнәсіз болатын болсаңыз, онда ең бақытты адам боласыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям міне осы нәрсені үйретіп отыр. Яғни сендер ең негізгі сендерді бақытсыздыққа ұшырататын ең үлкен проблема күнәдан тазаруды бұл түні ойландыр деп отыр. Ал сіздің күнәңіз кешірілген, пәк болып, қадір түнінен сондай бір таза болып шығатын болсаңыз, ары қарата көңіліңіз тыныш болар, рухыңыз демалады. Алла Тағала күнәсі жоқ адамды бұл өмірде құрметті қылады. Яғни күнәсі аз, қайта-қайта тәубе қылатын адамды. Алла Тағала басқалардың барлығын жақсы көрдіріп қояды.
жақсы адамды, күнә жасамайтын, қылмыс жасамайтын адамды отбасынан бастап, бала-шағасы, қоғам, әріптестері, достары, көршілері барлығы жақсы көреді ол адамды. Яғни бұл өмірде ол бақытты жүреді. Алланың құзырына барғанда, қателіктері, күнәләрі кешірілген адам, жоқ адам, ол болса да Алланың рахымына, пайғамбардың шапағатына, разылығына Алла Тағаланың және жәннатқа лайықты болады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл дұғаны үйреткенде біз былай бүйтіп жай ғана оған мән бермей өтпеуіміз керек. Не үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұны үйретіп отыр? Яғни күнәні кешіруді, біздің қателіктерімізді кешір уа Раббым, содан тазарта көр дегенде көбірек сұра деп отыр. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бұл өсиетін, яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бұл кеңесін бұл түнде көбірек ескеруіміз керек. Сосын жаңа мен айтып өттім, намазбен өткізу керек көбірек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисте айтады. Бұл жерде жалпылама айтады. Сондай сендерге бір ай келді дейді. Қад хадаракум шахрун фихи лейлатун хайру мин альфи шахр дейді. Яғни бұл айда сондай бір түн бар. Мың айдан хайырлы болған түн бар. Кімде кім сол түннің жақсылығына, игілігіне ие болса, онда ол бүкіл жақсылыққа, игілікке кенеледі дейді. Ал кімде кім бұл түннің жақсылығынан, игілігінен мақрұм қалса, онда ол бүкіл жақсылықтан мақрұм қалады дейді. Көрдіңіз бе? Яғни бұл түнде сондай құлшылықтың берекесі, дұғаның берекесі, қайырымдылықтың берекесі, сұхбаттың берекесі, мұны асыларынаны көрудің берекесі, мешіттерде жасалып жатқан онлайн шараларды көру, қазіргі мына пандемияға байланысты өкінішке орай осылай өткізіп отырмыз енді. Алла Тағала сабыр берсін. Бұл жұқпалы індеттен бұдан ұзақ болмай, бұдан ауыр болмай ертерек құтылуды нәсіп етсін. Ауырыватқан, ауруханаларда жатқан біздің азаматтарға, қара көздерге Алла Тағала өзінің рахымымен, құдіретімен, кеңшілігімен шипа берсін. Сондықтан осы хайырдың барлығынан біз махрұм қалмауымыз керек. Бәрекелді. Алла разы болсын аға. Аға енді әдетте дұға тілектер тілеген кезде адам өзінің жеке басына тілеп жатады. Жаңа материалдық құндылықтар болсын, денсаулық болсын. Енді осы кезде бір халыққа ескертуіміз керек шығар аға. Мынау биылғы жыл қазақ халқына оңай болған жоқ. Мынаке үлкен індет келіп тиіп жатыр. Түрлі табиғи апаттар болып жатыр. Осы бір глобалды дұғалар тілеуді ұмытпауымыз керек шығар аға. Ел үшін, халық үшін, елдің амандығы үшін, жұрттың тыныштығы үшін қалай есіз аға осыған? Дұрыс айтасыз. Бұл түнде біз барлығын тілеуіміз керек. Ең бірінші адам баласы өз басына бастап тілеу керек. Өз басы, отбасы. Біз Алладан сұрағанда кішкене бір жүйелілікті де ұмытпауымыз керек. Отбасымызды, бала-шағамызды, сосын болса да Алла Тағала Құранда үйреткен ата-анамызды, Алла Тағала Құранда дұғаны үйреткен ғой бізге. Раббана ғфирли вали валидайя валил муъминина яума яқумул хисаб. Бұл Алла Тағаланың дұғасы. Егер кімде кім осы Құрандағы дұғаларды білетін болса, соларды айтып шығатын болса, айеке бауырым, сіз айтқандай барлығын глобальны сұрайды. Қараңызшы, уа Раббым, менің күнәмді кешір. Және менің ата-анамның барлық момын мұсылмандардың күнәсін кешірді. Сосын бір дұға айтады Алла Тағала. Раббана хаблана мин азваджина ва зурриятина қуррата а'юн ва джаална лилмуттақина имама. Уа Раббым, біздің отбасыларымызды, бала-шағамызды, ұрпағымызды біздің көзайымыз, қуанышымыз ет дейді. Яғни отбасымызға, бала-шағамызға қарағанда біз әрдейім қуанып жүрейік дейді. Яғни олар салихалы болсын дейді. Сенің сүйген құлдарың болсын. Қылмыс жасамайтын, сауапты іске ұмтылып тұратын сондай ұрпақ болсын. Соны тілеңдер дейді. Сосын бізді әрдайым тақуаларға басшы ете көр дейді. Яғни тақуалармен бірге. Әрдайым менің айналамның барлығы дұрыс адамдар болсын. Сондықтан біз осындай бір жүйелікті ұмытпауымыз керек. Арғарата ата-анамыз, туыстарымыз, көршілеріміз, көрші дұрыс болатын болса, онда біздің халіміз дұрыс болады. Сосын ел дұрыс болатын болса, елдің шаруасы оңатын болса, онда біз елдің ішіндеміз. Менің бала-шағам, сіздің бала-шағаңыз бәрі осы елде өмір сүріп жатырмыз. Ел жақсы хайырлы болса, онда біз де хайырлы боламыз. Сол секілді біздің құқығымызды қорғап, мынау тыныштығымызды, қауіпсіздігімізді, бүкіл өміріміздің, мамыражай өміріміздің негізгі жаңа факторларының барлығын сақтап қалыптастырып отырған мемлекетті. Бұндай тәуелсіз мемлекетті біздің бабаларымыз ғасырлар бойына аңсап кетті. Аллаға шүкір қазір біздің өз қолымыз өзіміздің аузымызға жетті. Ары қарата осының нығаюын, тұрақты болуын, осы мемлекетіміздің
тыныштығы, тұрақтылығы, дайын болуын. Соның барлығын сұрауымыз керек. Қалдыр, жаңа пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айттым ғой мен насихатын. Яғни бәтеңкелерінің баулары. Бәтеңкенің бауы деген сөз, яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям еш нәрсені қалдырмай сұраңдар деп отыр. Бәрекелді. Алла разы болсын. Аға, бізге мынау WhatsApp желісіне 4000-нан астам сұрақ келіп түсіпті. Аллаһу акбар. Эфирдің аяқталуына азғантай ғана уақыт қалыпты, сондықтан бір 2-3 сауалды тезірек қойып кетуге ұйғарып отырмын аға. Иә. Ал бірінші сауал былай дейді аға. Жалпы осы ораза кезінде, мынау қадір түні кезінде, дұға тілекті тамақ ішіп, су ішіп отырып тілесе бола ма дейді. Бір сауалда. Бұған қалай жауап береміз аға? Енді тамақ ішу, су ішу ұзақ уақытты алмайды. Тамақ ішіп, су ішіп отырып Алла Тағаланы ойлап, ойша зікір етуге әрине болады. Бірақ мен жаңа бағана айтып өттік қой енді, дұғаның бір әдебі бар. Дұғаның өзінің бір тәртібі бар. Соны сақтап дұға қылған дұрыс деп. Себебі біз дұға жасаған кезде, біз әлемдердің Раббысы, патшалардың патшасынан өзіміздің қажетімізді сұраймыз. Ойлап қараңызшы, жай ғана сіз қазір бір бір басшының, мысалы бір бір мекеменің басшысына алдына кірген уақытта өзіңіздің қажетіңізді сұрағанда сақ шайнап тұрып сұрамайсыз ғой. Сондықтан оған еш кім бармайды. Сай келмейді дейсіз ғой, дұрыс қой. Сондықтан әдепке сай емес ол. Бірақ тамақ ішіп отырып, мысалы, жаңа кітап оқып отырып, немесе жай отырған уақытта Алла Тағаланы ойша әрдайым зікір етіп, ойша жүрекпен тәсбих айтып отыруға оған ешқандай кедергі жоқ әрине. Иә, бәрекелді. Аға, былай дейді, ораза айында әкешені ренжітіп алсақ, қалай қыламыз дейді. Әкешені ренжітіп алсақ, әке шешені барынша разы қылуға қайтадан олардың кешірімін алу әрекет жасау керек. Себебі әке шеше ренжитін болса, онда адамның құлшылықтары қабыл болмай қалуы мүмкін. Оны біз айтамыз, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисте айтады, ата-ананы Алланың разылығы ата-ананың разылығында дейді. Ал ата-ана ренжісе, онда Алла ашуланады дейді. Сондықтан ата-ананы ренжіту, ата-ананы разы қылмау, ол біздің дінімізде үлкен қараланатын жаман іс. Сондықтан кімде кім ренжітіп алса ата-анасын, барынша разы қылуға, барын салып аямай кірісу керек. Олардан кешірім де сұрау керек. Айналып толғанып, аяғына жығылу керек. Керек болса табанын жалау керек. Себебі ата-ана оның барлығына лайықты. Аға, енді мынандай бір сауал бар екен, бұл сауалдың жауабы мені де қызықтырып отыр. Қысқаша ғана жауап берсеңіз аға. Биыл айт намазы оқыла ма? Биыл айт намазы оқылмайды. Оқылмайды. Жоқ. Себебі неге? Себебі әзірге мынау пандемияға байланысты біздің мешіттерде оны бас муфти хазіретіміз Наурызбай Тағанұлы жариялады, мәлімдеді, жамағат намаздарына қазірге халықтың денсаулығын сақтау мақсатында. Денсаулық ол біздің дініміздегі ұлы құндылықтардың бірі, дініміз қорғайтын мүдделердің бірі. Сондықтан сол мүдденің мақсат, сол мүддені сақтау, қорғау мақсатында әзірге жамағат намаздары кішкене кешіктіріліп тұр. Ал айт намазы тек жамағатпен оқылатын намаз. Бәрекелді. Аға, Алла разы болсын, мінекей тікелей эфиріміз аяқталды аға. Бүгін мінекей тәттідей біліміңізбен бізбен бөлістіңіз, халықпен бөлістіңіз. Сізге Алла разы болсын аға. Біз өздеріңізбен қоштаспаймыз, тек көріскенше дейміз. Ассалаумағалейкум ағайын.